жұрттың барлығын жазатын осы Балтабек. Біреу Далбоев па деп жатады, біреу Балтабектің басы тимей ме деп жатады, біреу Балтабек 200-ді дейді. Мен ешқандай білімнен аттап, теориядан аттап, тарихтан аттап ештеңе жасап жатқан жоқ. Бойыңда сондай тұнып тұрған талантың болса да, не себепті бір интеллигентіне болмыш болып жүрсің бүгінгі таңда? Бір сыр айтайын. Сіз жырлайтын Болат ағаңыз қазақ үшін бәйтерек болып не жасады? Қазақ үшін өте орынды сұрақ. Енді қараңыз, бұл жерде сіз жалпы Болат Назарбаевтан не дәметтіңіз? Кітап шығарудағы мақсатыңыз, оны бәйтерекке теңеудегі сіздің түпкі мақсатыңыз қандай болды? Мен ол кітапты Болат Назарбаев маған бір нәрсе сыйласын деген мақсатта жазған жоқпын. Енді әркімнің өзі таңдауы бар ғой. Яғни Балтабектің небәрі 1,5 жыл өмірі қалды дейді. Сол рас па? Не істейміз? Жаңбыр жауып кетті. Жоқ, сіз бұл жерде қазір жауын жауып кетті деп сөзге айналдырмаңыз. Бұл сұраққа жауап беру өте ұзақ. Балтабек, сіздің ішіңізде басқа бірдеңе жатқан сияқты. Ол жын емес па? Құдай сақтасын. Менімен ойнамаңыздар. Не себепті? Себебі мен жаңағы өзімнің әлсіздігіме жылаған жоқпын. Мен сондай осал ақын екенмін деп жылаған жоқпын. Әлсіз, сондай білімсіз, дарынсыз ақын екенмін деп жылаған жоқпын. Бастаса Қасым Жомарт Кемелұлы, адаспай баса берер алға керуен. Әр сөзін айтатұғын сауап қылып, талабы жұлдыз ердің талап тұнық, адаспас жол көрсетсем деп ойлайды, парасат биігінен қарап тұрып. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа арнап жатсыз жырды, төгіп жатсыз, ол да дұрыс шығар. Мүмкін қайдан білесің, Тоқаев емес бұл жолы Қосанов жеңіске жетіп, ел президенті сол болатын шығар. Сіз өз сол кезде өзің бір 200-лігіңді көрсетіп, Тоқаевтан секіріп, Қосановқа кетіп қалмайсың ба? Өлең жазып, басқа қылып? Мынандай нәрсе ғой. Бұл жерде өлең жазған кезде Темірқазық біздің қазақы ұғымда, шығыс философиясы ұғымында ол символдық белгі. Бұл жерде мен символ ретінде алып тұрмын. Өлеңнің соңы ешбір жан бұл сөзіммен таласпайды, таласу текті жұртқа жараспайды. Президент боп сайланса жұлдыз тұлға, жолынан тәуелсіз ел адаспайды деп, мен сайланса деп алға үміт ретінде айтып отырмын. Кесіп, ешқандай бір жерде бір кесу, пішу. Жоқ, бірақ сайланатынына сенімсің ғой? Сайланатынына ішкі түйсігім бір сенеді. Балтабек, былай келсейші, еркіндік деген дүние бар да. Адам қысылмай, еркін отырып сұхбат бергенге ештеңе жетпейді. Мынау бір жасанды бір көзқарас танытпайық бір-бірімізге, немесе бір керемет данышпан, ақылды болып көрінбейік. Сен қандайсың, мен қандайым, дәл сондай болайық. Көпшіліктің өзің білесің ғой, Facebook желісі болсын, Instagram парақшасы болсын, жұрттың барлығын жазатын осы Балтабек. Біреу Далбоев па деп жатады, біреу Балтабектің басы тимей ме деп жатады, біреу Балтабек 200-ді дейді. Өзің жалпы Балтабекті қалай көресің? Балтабек өте сөзін өлшеп пішіп айтатын, және әрбір сөзіне өзінің интеллектуалдық тұрғыдан дәлелі дайын, өте піскен, және әр сөзіне жауап бере алатын, өте талантты, білімді ақын. Білімділігіңе мен ешқандай шүбә келтірмеймін, өйткені өзіңнің жүрген жолдарың оны көрсетеді. Енді осы қазақтан осы күнге дейін ешкім Ресейдің гидсына грантқа түскен жоқ. Өз күшімен, болашақпен яғни. Өзің түстің, жардың, кімнің кім екенін көрсеттің. Сол кезде өзіңді қарап отырып айтқан екен, қазақтан осындай бір қиялы бала шығардığına біз сенбейтін ек деп. Оны меніңше Кобзон айтқан ғой, дейме?
Жоқ, ол Иосиф Давидович Кобзон мырза иманды болғыр қайтыс болды. Мынандай жағдай ғой, ол кісі ол ГИТИСке түскен кезде ондай әңгіме айтқан жоқ. Мен ол кезде Алматыда оқып жүрдім. Қателеспесем 3-ші курста Ресейге барып, «Журавли над Россией» деген халықаралық ақындар байқауына қатыстым. Сол кезде талап бойынша орыс тілінде өлең шығару керек болды, бірақ мен қазақ тілінде өлеңдер оқыдым. Сол кезде Иосиф Давидович Кобзон мырза менің жаңағы өлеңіме риза болып, маған айтқан, бір-екі шумақ орысша шығара аласың ба деп ол кезде сынады да мені. Шығара аласыз ба? Шығара алсаңыз бас жүлде сіздікі, бірінші орын сіздікі. Шығара алмасаңыз сізге екінші орын береміз деп тұрмыз деп айтқан ашық. Сондай жағдай болған. Ол жерде сен бірінші алдың ба, екінші орын алдың ба? Екінші орын алдым. Себебі мен орыс тілінде өлең екі шумақ шығармадым. Кобзонның өзі мойындаған қазақтың баласын неге бүгінгі таңда бір қазақтың азаматы қолдап, Балтабек жарайсың деп, арқаңнан қағып сені мен бір марапаттасын демеймін, саған бір медаль берсін демеймін, басқа берсін демеймін. Неге сол Балтабекті бір дұрыс бір жұмысқа орналастырмайды, немесе дұрыс бағдар көрсетпейді? Әйтеуір барлығы кім жаман, Балтабек жаман деген сияқты ғой. Енді өзің көзқарасың қалай осыған? Мен көзқарасым түзу бәріне. Себебі мен кез келген өмірдегі оқиғалардың бәріне қарапайым қараймын да. Біз жапырақ сияқтымыз да, алдымызда тұрған гүл сияқтымыз да, бүгін бармыз, ертең жоқпыз. Сондықтан мен көкемде мұң жоқ емес, бар. Бірақ сол мұң не мұң? Өзім түсінбеймін, себебі мен ешқандай нем жоқ та. Жаңа сіз дұрыс айтып отырсыз, интернет желісінде неше түрлі жазып жатады, айтып жатады, кездескенде айтады. Бірақ мен өлеңдерімнің бәрі кәдімгі поэтикалық тұрғыда әдебиет теориясы мен әдебиет тарихының шеңберіндегі дүниелер. Мен ешқандай білімнен аттап, теориядан аттап, тарихтан аттап ештеңе жасап жатқан жоқ. Жоқ, мына сұраққа жауап беріңізші. Кобзон мойындаған қазақтың баласын неге бүгінгі таңда қазақтар мойындамайды? Білмеймін, мойындамайды. Мынау айтылмаған сөз жетінбейді ғой. Не болды? Мысалы, маңдайыңнан терің шығып отыр, толқып отырсың. Себебі неде соның? Сіздің жаңағы айтқан сөзіңізге байланысты ғой. Жоқ, бірақ өтірік емес қой. Әлеуметтік желіде, қараңыз, әлеуметтік желіде, мысалға, қазақтың біраз азаматтар айтып жүр. Біз мына Балтабекті ұстасақ, аяғын сындырамыз. Аяғын сындырамыз, қолын шабамыз. Не себептен сен жек көреді? Не себептен сен сондай бір мүсәпір, сондай бір бағанағы көпшілікке бір бағаланбайтын, бойыңда сондай тұнып тұрған талантың болса да, не себепті бір интеллигентіне болмыш болып жүрсің бүгінгі таңда? Жаңа қарғап сілеу, неше түрлі лас сөздер айту, сондай теріс, негативті пікірлер айту, кір көңілдерден шаршадым. Сол кішкене кезде ойланында қажытып жібереді. Ол адам баласы болғасын ондайға көңіл аудармауға болады. Бірақ сол есіме түсіріп жібердіңіз, сол есіме түсіп. Осы тұрғыда демек мен түсінгенім бойынша Балтабек комментарийға мән бермейді, Балтабек жаза береді, Балтабек көтке кіретін адамдардың көтіне кіретін, ары қарай кіре беретін болып тұр осы өзде? Бұл жерде елбасымызды сыйлау, мен елбасыма өлең шығарғаным рас. Елбасымның інісі Болат Әбішұлы Назарбаевқа кітап арнап Болат ағам бәйтерегім деп әдемілеп жырлағаным. Ол кітапты өз дәрежесінде жақсы жазып шыққандығым рас. Маған өзіме қатты ұнайды. Мен шығармашылығымның бір биік белесі көремін сол кітабымды. Бірақ шапыраштыларды мақтады деп, шапырашты деп бөліп қарауға болмайды. Біз бәріміз қазақпыз, азбыз, бір-бірімізді мақтамағанда, бір-бірімізді
біз көтермегенде басқа сырттан келіп ешкім көтермейді деп есептеймін. Сондықтан елбасымды жырлағанымды мойындаймын, жақсы жырлағанымды мойындаймын. Жақсы, оның бағасын халық бере жатыр. Жалпы бұл саяси тапсырыс емес па? Шынымен жауап берші. Саяси шынымен тапсырыс емес. Саяси тапсырыс жасайтындай мен жаңағы ешқандай жаңағы ешкіммен сөйлестік қатынасым, ара қатынасым жоқ. Ешқандай жоғарыдағы билік өкілдерімен ешқайсысымен сұхбат жүргізбеймін. Бір адаммен сөйлеспеймін. Мысалы, бір адам маған сен осылай жаз деп нұсқау бере алмайды. Түсінікті. Енді осы тұрғыда қарайықшы. Болат аға бәйтерегім деп жатсыз, мүмкін ол дұрыс бәйтерек шығар. Мүмкін ол кісі көп нәрсесі көрсетпей жасайтын шығар. Ал бірақ жалпы сол сіз жырлайтын Болат ағаңыз қазақ үшін бәйтерек болып не жасады? Қазақ үшін өте орынды сұрақ. Мен бұл кітапты жазған себебім өте аз қамтылған, жетім жесір, сондай жаңағы қамқорлыққа мұқтаж, өмірдің тауқыметін көрген сондай аналарға, балаларға, сәбилерге бастарынан сипап жақсылық жасағандығы, азаматтығы, сол жасаған дүниесі мен қазақ үшін жасалған дүние деп есептеймін. Міндетті түрде жаңағы жауға шапқан адам батыр деп есептейміз де, ал жауға шаппаса да өзіңнің мына қасыңдағы гүл сияқты қамқорлықты қажет ететін, мына гүл сияқты мейірімді шуақты қажет ететін адамдарға шуағын шашқаны сол маған қатты әсер етті. Енді қараңыз, бұл жерде сіз жалпы Болат Назарбаевтан не дәметтіңіз? Кітап шығарудағы мақсатыңыз, оны бәйтерекке теңеудегі сіздің түпкі мақсатыңыз қандай болды? Ешқандай дәмем болған жоқ. Менің бар жаңағы ниетім, сол жаңағы мақаладан әсерленгеннен кейін менің жаңағы өте мұқтаж адамдарға қарасқандығы көңілімді елжіретті. Себебі ондай азаматтар мына біздің қазіргі қиын заманда өте аз. Бәрі тек есеппен құрылады, өзінің атын шығару үшін жасайды көп адамдар. Керемет, керемет. Жақсы, Болат ағамыз бүгінгі таңда естіп жатыр, оны жұрттардан көмектесіп жатыр, болысып жатыр, жағдайларын жасап жатыр, тіпті автокөлігін, тіпті үйлерін де беріп жатыр. Енді осы жерде Балтабек, шынайы жауап болсыншы, шынайы. Өйткені қазақ айтады ғой, өтіріктің көті бір тұтам дейді. Болат ағамыз сізге не сыйлады? Өйткені шығармашылық жолында жүрсің, бүгінгі таңда Балтабек ашығын айту керек. Сұраққа тура қарағаның абзал. Сен жетісіп жүрген Балтабек емес. Шыны керек. Мына енді барлығымыз бір Құдайдың алдында енді теңбіз ғой. Проезге ақша таба алмай жүрген, нанға ақша таба алмай жүрген, көрінген адам болмаса да таныс адамдарынан қайыр сұрап жүрген Балтабексің да. Болат ағамыз саған қайыр болатындай, сенің жыртығыңды жамайтындай не жасады? Тура жауап берші маған. Қайыр сұрап жүргендігім енді ол рас емес. Себебі Аллаға шүкір шығармашылығым бар, заказдарым бар деген сияқты. Өлең өлтірген жоқ мені. Өлеңіммен тапсырысқа биліктен деп ойламаңыз. Тек билік жағынан емес, бізде тапсырыс десе билікте деп ойлап қалады ғой. Мына қарапайым бір ата-анасына жақсылық жасағысы келіп бір адамдар жаңағыдай не береді ғой. Сондай нәрсемен өзімді мен ол кітапты Болат Назарбаев маған бір нәрсе сыйласын деген мақсатта жазған жоқпын. Осы жерде тоқтаңыз. Сіз бір емес, бірнеше мәрте Болат ағамыз тұратын резиденцияға бардыңыз және кітапты өзінің қолына тапсырдыңыз. Сіз кездестіңіз. Қараңыз енді. Сізге ол кісі
не сыйлады? Немесе мүмкін сыйлайтын дүниесі әлі бұйырмай жүрген шығар, мүмкін дұрыстап жолдарыңыз түспей тұрған шығар. Жоқ, мен сыйласын деп не істеген жоқпын, бірақ барып кітапты тапсырып кеткенім, үйіне барып, Шамалғанға барып, кітапты тапсырып кеткенім рас. Бірақ маған бір нәрсе сыйлаңыз деп айтқан жоқпын, және ондай өзімде пиғыл болған жоқ. Тырнақтайда бір дәмен болған жоқ. Негізі сіздің шығармашылығыңыз. Сіз ол кітапта мен ашып қарап шықтым, шынымен де менің егер ата-бабам туралы осындай бір ақын келіп жырлайтын болса, мен астымдағы ақбоз атын сойып беретін едім, өйткені ол жерде Назар атамыз да бар, Әлжан анамыз да бар, барлығын қамтығаның көрініп тұр. Дегенмен де бір жылдай ізденісте болдың сол кітап шығару үшін. Енді оның құны көкке тұрмайтын кітап емес қой. Негізі мен айтып отырмын ғой, енді рахмет пікіріңізге, жаңағы шығармашылығымды бағалап сондай жылы лебізіңізді айтып отқаныңызға рахмет, әрине. Но бірақ жаңағы айтқан сөзімді тағы қайталайын, тырнақтайда дәмен болған жоқ. Енді ол кісіге өзі ойланып қадам жасамаса, өз даналығының шеңберінде бір әрекетке бармаса, мен шығардым, мен сізге кітап шығардым, сіз маған не істейсіз деген ол бір әдепсіздік болады деп есептеймін мен. Демек, сіз осы күнге дейін бір қайырым бола ма деп күтіп жүрсіз, дұрыс па? Күтіп жүрген жоқпын, бірақ даналығына тапсырамын. Адам баласы, кез келген адам баласының әрекетін өзінің даналық шеңберіне тамсытам. Кемелұлы Тоқаевты Темірқазыққа теңедіңіз. Енді қараңыз. Жалпы, бұл жердегі сіздің түпкі мақсатыңыз қандай? Бұл жердегі түпкі мақсатың қандай деген бір не сияқты. Ешқандай мақсат жоқ десем де жалған болады. Қараңыз, енді сізше, не себепті қазақтың кешегі ұлы баһадүр бабаларын сіз жырламайсыз? Кенесары туралы неғып жазбайсыз? Кенесары туралы өлеңім бар. Қараңыз, сіз болғанмен ол жерде тақырыпты ашпағансыз. Неге сіз қазақтың кешегі... Жоқ, мен ол өлеңіммен жүлде алдым. Елдер ойлайды да, бір жақты деп. Мен бір жақты емеспін. Менің өлеңдерім өте көп. Facebook желісінде кейбір өлеңдерім бар, интернетте де бар. Махаббат тақырыбындағы, философиялық лирика бағытындағы өлеңдерім өте көп. Мен Әбіш Кекілбаевтың, Қадыр Мырзалиннің, Есенбай Дүйсенбаевтың, Фариза Оңғарсынованың шәкіртімін. Бәрінің батасын алған адаммын. Ал бірақ мен айтайын, мен өзімнің бағамды өзім білетін ақынмын. Мен мынандай нәрсе айтқым келіп отырмын. Кенесары бабаны да жырлағанмын. Бүкіл тарихи Төле би туралы менің керемет өлеңдерім бар. Бүкіл тарихи Яссауи баба, Бекет ата туралы өлеңдерім жеткілікті. Мен бір қысқа нәрсе айтқым келіп тұр. Бір сөзбен ғана мына ел білсін, экранында қарап отқан халық. Менің тіліме 18.000 қалам сыйып кеткен. Сондықтан 18.000 қалам сыйған тіл менің тілім. Сондықтан осы жауап менің жауабым. Қалай дәлелдейсің осы? Қалай дәлелдеймін? Себебі мен 18.000 қаламды тіліме сыйдыра алатындығымды өлеңімді оқыған адамдар... Ал неліктен бүгінгі таңда онда сені ақындар мойындамайды? Ақындар мойындамайды деген ол қате пікір. Бір ақын менің өлеңіме мынау қате деп пікір айтып мақала жазған емес. Интернет желісінде болсын, әлеуметтік желіде болсын, басқа да баспасөз желілерінде болсын. Мысалға, ол ақындардың атын айтпай қойын, осы сұрақты мен өздеріне де қойдым. Неге сіздер ауызекі тілдесіп отырған кезде Балтабек жамандайсыздар, неге бір мақала жазбайсыздар деп. Сол кезде ол ақындар айтады, біз Балтабек туралы мақала жазайық десек, біз үшін западлы болды. Осы сұраққа не деп жауап? Енді әркімнің өзі таңдауы бар ғой. Көрдің бе, Балтабек? Жауын шауып жатыр, жауын.
Балтабек жылап жатыр, аспан жылап жатыр дейсің ғой. Балтабек, дәл осы тұста шынайы жауап берші. Мен өзіңнен емес, менің қасыңдағы досыңнан естігенім. Мен бағана айтып жатырмын ғой, Балтабек бүгінгі таңда мүсәпір болып кетті. Балтабек бүгінгі таңда қиналып жүр екен. Балтабек бүгінгі таңда проездге ақша таппай жүр екен деп. Енді қараңыз. Бірақ қасыңыздағы азамат айтады. Балтабектің шамадан тыс семіріп кетуі, Балтабектің шамадан тыс бүгінгі таңда бағанағы жүйкесінің тозуы, оның барлығы бұл жігіттің бағанағы бір сондай бір басына бір ауру берілді дейді. Яғни Балтабектің небәрі 1,5 жыл өмірі қалды дейді. Сол рас па? Жоқ, ол ондай не жоқ, ақпарат. Ондай рас емес. Не істейміз? Жаңбыр жауып кетті. Жоқ, сіз бұл жерде қазір жауын жауып кетті деп сөзге айналдырмаңыз. Негізі 1,5 жыл өмірің қалған рас па? Жоқ, Құдай сақтасын. Өйткені сен алдында мен сені осы сұхбатқа шақырғанда айтқансың. Сұлтанмахмұт Торайғыров та 28 жасында қайтыс болды ғой. Мен де қазір сол ана өмір туралы қазір ана өмірге кеткен Балтабекті, Балтабек ана өмірге кеткеннен кейін бағалайсыңдар, мына өмірдегі жүрген Балтабекке тиіспей қойыңдар деп сен маған телефоннан солай жауап бердің. Жалпы сол кезде сен получается қазір өзіңнің өлетін күніңді біліп отырсың деген сөз, Жоқ, енді ондай емес, бірақ мен бұл сұраққа жауап беру өте ұзақ. Негізі? Иә, оны өмірі қысқа қалды, Балтабектің жаңағы ертең бір айдан кейін, бір жылдан кейін өледі екен деген ондай әңгіме болған жоқ. Мен ондай әңгімені ешкімге айтқан жоқпын. Енді ондайдың мына қоғам қалай қабылдайтынын білмеймін. Ол маған қарсы қатты дуалар жасалған. Сол ол не дуа? Енді оны мен білмеймін, себебі мен қатты қиналдым да. Бабалардың басына бар, зиярат ет деп айтты, Аллаға сыйынып, сол Алладан сұра, Алладан тіле, бабаларға барып түне деді. Сондықтан сол жаңа зияраттарыма барып жүрген кезде, сол жерде отырған бір адамдар, әлдекім қасиеті бар адамдар шығар, білмеймін ғой енді. Ол жағы түсінікті, қабыл болсын барлығы. Бірақ шынымен де, Балтабек, шынымен де, енді кімде болса аурудан құтыла алмайды ғой. Бірақ осы тұрғыда айтылмаған сөз жетін дейді. 1,5 жылдық өміріңіз қалғаны рас па? Жоқ, Құдай сақтасын. Өйткені медицинский заключение шыққан екен сізге қатысты. Оны өзіңіз жақсы біледі екенсіз. Жоқ, ондай ешқандай медицинский заключение деген ондай жоқ. Просто сіз ол ақпаратты қайдан алғаныңызды мен түсінбей отырмын, бірақ жаңағы мен айтып отқан сол бар айтарым. Сол. Ауырғаным рас, даусым жоғалып кеткені рас, жазу қабілетім бәрі жоғалып кетті. Жалпы шығармашылық адамсыз, керемет сөздің адамсыз, біз сөзге жоқпыз, көріп отырсыз ғой. Осы тұрғыда мүмкін көп түкірсе көл дейді ғой. Қараңызшы, қазақ көп түкірсе көл дейді. Мүмкін шынымен де саған көмек қажет болса, дәл осы жерде Балтабек қараңызшы, басын ашып айтқан дұрыс. Ол мүмкін 10 қазақ бола ма, 20 қазақ бола ма, әйтеуір көңілі қалаған адамдар бұйырған ақшасын жинап, Жоқ, бәрі жақсы. Өзіңізде осындай бір тек қазақстанды ғана емес, осы Ресейді мойындатқан қазақты енді мүмкін қаражаттың басын қосып бұл жерде мәселе қаражатқа келіп тіреліп тұрған жоқ. Мәселе батпандап кірген аурудың мысқылдап шығатындығында. Аллаға шүкір, мен өзімді сондай нәрседен емделдім, қазір күштімін деп есептеймін. Себебі өзім соны сезіп жүрмін. Балтабек, сіздің ішіңізде басқа бірдеңе жатқан сияқты. Ол жын емес па? Құдай сақтасын.
жоқ, жын деген не ол? Жын деген адамға жөнмен жүйрі кіріп кететін нәрсе емес қой. 30 секундтық SMS жазу бұйырса саған барлығына. Мен өмірден кетіп бара жатырмын, Балтабек бұдан кейін болмайды деп. Не деп жазар едің? Жоқ, бір нәрсені айтам. Пушкин былай айтқан екен. Мен өзімді Пушкинмен салыстырам. Себебі ол менің сүйікті ақыным және бүкіл шығармашылық қуатын бағалаймын. Ол былай айтқан екен. Енді мен қазір айтайын, негізі сол сөзді айтар едім мен. Бірақ қазір мен айтсам қайталаған болам да. Пушкин ең соңында өліп бара жатқан кезде былай айтқан екен. Не играйте со мной деген. Менімен ойнамаңдар деген. Жоқ, сен де демек, менімен ойнамаңдар деп айтасың ғой? Иә, мен де сол сөзді айтар едім. Менімен ойнамаңыздар. Не себепті? Себебі бағанағы сөзді тағы да қайталайын. Менің тіліме 18 000 қалам сыйып тұр. Бұрынғы жоғалып кеткен, қатты ауырып жүрген кезде жоғалып кеткен тіліме, қатты қайғырған кезде, қатты дертті болған кездегі менің тілім байланып қалған, сөйлей алмай қалғандай жағдай. Мылқау болып қалған жоқпын, бірақ мылқаудың шегінде тұрдым да, сөйлеп жатқан кезде, сахнаға шыққан кезде өзінен өзі даусым жоғалып кететін, халықтың бәрі күлетін. Ондай жаңағыдай іштей мүжілу, сондай бір жағдайлар өтті. Қараңыз, Балтабек. Сол сөзді айтар едім, менімен ойнамаңыздар, менің тіліме 18 000 қалам сыйып тұр деп айтар едім. Жақсы. Өзің өткенде медаль тағып жатсың Астанаға барып. Шапан жабылып жатыр үстіңе. Енді қазақы нелер ғой. Қараңыз, осы тұрғыда кәсіпкерлерге арнап бағанағы өлең жазып жатсыз. Ең үлкен сізге қанша гонорар берді ол кісілер? Менің естігенім бойынша Балтабек біреулерге өлең арнаған кезде оған берілетін сый-сияпат шапаннан аспайды деп жатады. Яғни бағанағы бір 5000 теңгенің Қытайдың шапанын береді, соны кигізеді, Балтабек соған мәз дейді. Бірақ Балтабек кейіннен ол кісілердің бағанағы қоқан-лоқы көрсетеді, мен сіздерге ән жаздым, арнадым, бірақ сіздер бір шапанмен алдыңыздар деген сияқты. Құдай сақтасын, қоқан-лоқысын ес. Ол деген жала, Конституцияның қателеспесем 130-шы бабы. Қоқан-лоқы көрсетеді, Балтабек деген ол жала. Сондықтан мен заң білетін адам ретінде өз құқықтарымды, өзімнің конституциялық тұрғыда бүкіл әрекетімнің бәрінің заңды ереже шеңберінде екендігін білем. Ешкімге қоқан-лоқы көрсетпегенмін. Ондайдан Құдай сақтасын. Шапаннан аспайды деген әңгіме, енді бұл ел арасында әңгіме шығар. Енді өз көргенін айтып, әркімнің аузына қақпақ бола алмайсың ғой, бірақ сый жақсы жасалды. Жақсы жасалды. Қаражат қандай? Суы қомай ма, камералы? Балтабек, келесі мақсатыңыз қандай сіздің? Келесі мақсат дегенде қандай мағынада сұрап отырсыз? Негізгі жалпы сіздің енді келесі алдыға қойып отқан мақсат, мұратың қандай? Бүгінгі жұмыссыз Балтабек қазіргі жүрген. Ертең сені қандай мансап күтіп отыр? Сол, мен сізге бір қызық айтайын. Елдің бәрі айтады, Балтабек керемет, жаңағы мен бір керемет бір жерде отырған бір билікті ұстап отқан адам сияқты бәріне араласып отыр. Балтабек шалқып жүр, мына жақта халық жылап жатыр. Балтабек шалқып өзімен өзі керемет болып жүр деп айыптайды да мені. Аллаға шүкір ел қатарлы өмір сүріп жатырмыз. Өзіміздің Алланың берген нәпақасын жеп жатырмыз. Өлең өлтіріп жатқан жоқ мені. Өлеңім менің мына гүл сияқты тасты жарып жатыр. Балтабек, жаңбыр жауып кетті. Өзің көріп отырсың. Иә. Сондықтан сұхбатты қазір ана жаққа барып жалғастырғанмен дұрыс сұхбат шықпайды. Осы жерден аяқтауға тура келеді. Мен бүгін сені көргеніме қуаныштымын. Шыны керек, кім
кім не айтса оны айтсын, мен сені қазақтың бүгінгі Достоевский деп санаймын. Сенің мүмкін тіріңде жұрт бағаламайтын шығар, өлгеннен кейін басыңа міндетті түрде топырақ салуға баратынына мен кәміл сенемін. Рахмет. Алла разы болсын. Достоевский демеш, Пушкин деш. Де өзі тапсырыс береді дейсің ғой. Алланың нұры. Не айтасың? Ассалаумағалейкум. Ақ жаңбыр, ассалаумағалейкум. Мә, жаңбырдың астында қалдық қой. Зонтигі жоқ па? Жігіттер мына жігітке жатпайды ғой, жігіттер қойсаңдар ше, жігіттер сұрақ қоятын кезде сендер кішкене мимен ойланып дұрыстап қою керек еді. Дұрыс жағынан қоймайсыңдар ма сұрақ? Брат, мен 5 балам бар, қойса, брат, 10 балаң болса да, поздно уже, інім. брат, тірліктерің тірлік емес қой сендердің. Қазақылыққа жатпайды ғой, жігіттер, Бауырым, жұмақта кездескенше. брат, оның бәрін уақыт көрсетіп қойсаңдар, жігіттер,